армысыздар, ардақты әлеумет. Бүгін өзекті хабардың студиясында біз ақпаратты Қазақстан 2020 мемлекеттік бағдарламасының аймақта іске асырылу барысында тоқталмақпыз. Соның ішінде құжаттардың бірыңғай электрондық архиві ақпараттық жүйесінің құрылуы, ол қазір кезде қалай жұмыс істеп жатыр, сол бойынша сұрақтарға жауап алғымыз келеді. Ендеше біздің бүгінгі студиямыздың қонағымен таныс болыңыздар. Талас ауданы мемлекеттік архивінің директоры Алмас Мұхтаров. Алмас Маратбекұлы, студиямызға қош келіпсіз. Енді рахмет. Осыдан біраз уақыт бұрын елбасы президентіміздің жарлығымен осы ақпараттық Қазақстан 2020 мемлекеттік бағдарламасын қабылдау жөнінде, соның ішінде мынау барлық құжаттарды электрондық архив форматқа көшіру, соны электронды форматта сақтау мәселесін ерекше көңіл бөлген болатын. Қазіргі кезде біз енді осы сіздің мысалыңыз ретінде біз осы сіздің аудандарда қалайша іске асып жатқандығы жөнінде біраз сұхбат құрсақ деп отырмыз. Сондықтан мынау осы бағыттағы Талас ауданы мемлекеттік архивімен қолға алынған шараларды айтып берсеңіз. Жақсы. Біз жалпы архив, ел архиві, бұл сала еліміздегі айтулы іргелі салалардың бірі. Мысалға алатын болсақ, мынау тұрған бір парақтың артында адам тағы тұр деп айтуға болады. Өйткені бұл да жазылған әрбір ақпарат біздің өміршеңді негізгі дәлелдеме құжатымыз болады. Бауыржан Момышұлы айтады, көкте Құдай, жерде архив айғақтайды дейді. Осы бағытта біз тереңірек ұғынуымыз керек. Өйткені елбасының өзі 2013 жылы осы электронды архив құжаттарының бірыңғай тізімдемесін жасау жөнінде 8 қаңтарда 464 жыл жарлығымен бекітілген ақпаратты Қазақстан 2020 бағдарламасын қабылдады. Бұл ақпаратты 2020 Қазақстан бағдарламасының, яғни қазіргі таңда біздің өңірлер арасында біздің Жамбыл облысы осы 2 айдан кейін 2020 жылы пилоттық жоба ретінде кіретін болады. Яғни бұл дегеніміз қолданыстағы заңға сәйкес құжаттардың біркелкі жүйесін электрондық қорға көшіру. Енді жалпы архив саласын айтқан кезде, бұл архив деген бір сөзбен айтқанда алтын көмбе деп айтуға болады. Бұл алтын көмбенің ішінде барлық құндылықтар сақталған, жалпы ғылыми тілмен айтқан кезде. Ал енді бүгінгі таңда осы архив саласы, яғни 1939 жылы Жамбыл облысында құрылған, алғашқыда бір сия сауыт сайман, 2 орындық, 4 маманмен ашылған екен. Сол 1939 жыл соғыстың қарсаңы, соғыс жылдарында, соғыстан кейінгі жылдарда осы күнге дейін алып қарасақ, архивте талай дүрмекті жылдар өткен екен. Енді бүгінгі таңда архив Жамбыл облысының архивіне 80 жыл, оның ішінде біздің Талас ауданының мемлекеттік архивіне Алла қаласа міне 2020 жылы 45 жыл толғалы отыр. Енді бүгінгі таңда облыс көлемінде 10 аудан деңгейінде, бір қала, бір облыс деңгейінде жұмыс жасап отқан архивтер бар. Ал енді біздің Талас ауданының мемлекеттік архивіне келетін болсақ, бүгінгі қордағы негізгі көрсеткіштер 58 мыңнан астам бізде парақ сақталынған, яғни құжаттар тізбесі сақталынған. Олардың ішінде ауыл шаруашылығынан бастап, мысалға жаңағы колхоздастыру, сонымен қатар адам саны, өлім, жетім, жаңағы туу туралы куәліктердің көшірмесі, барлық бір адамның басында қандай құжаттар болса, сол құжаттардың біздегі негізгі нұсқасы біздің қорда жатыр. Енді біз сол ақпаратты Қазақстан 2020 бағдарламасы қабылданған уақыттан 13 жылдан бастап біздің салада үлкен өзгерістер болды. Өйткені осы құжаттардың барлығын бүгінгі күнде орысша айтқанда оцифровка дейміз, бүкіл құжаттың көшірмесін жасау жұмыстарымен біз әлі күнге айналысып келеміз. Ол деген сөз, сіз үйде отырып әрбір қажетті мәліметіңізді әр ауданның, болмаса қаланың, облыстың архивінен алуға мүмкіндік жасалады. Мысалға бір парақты, олардың парақтың мысалға бүгінгі күнде құндылығы, яғни оның сақталуы, архив құжаттарындағы әртүрлі мысалға жылулық температуралардың сақталуы, ондағы әрбір мәліметтің сол яғни биологиялық қалпында сақталып тұруын ұстап тұрады. Ол дегеніміз, ондағы жазылған әрбір әріп сканерден өткен кезде өзінің форматымен
бір текті, яғни A4 форматында, A4 форматында құжат өту керек. И және нақты айғақ өзінің мәліметтерімен. Егер де оның параметрлері дұрыс келмей қалатын болса, бізде арнайы осымен айналысып отқан мамандар бар. Облыста солар барлығын сараптап, текшелеп, барлығын бізге қайтадан не қылып жатады жаңағы. Сіз енді 58 мың астам құнды құжаттар бар дедіңіз аудандық архивте. Солардың енді қанша бөлігі осы электрондық форматқа көшіп үлгерді осы күнге дейін? Бізде қазіргі таңда 38 мың парақ, яғни көшіріліп үлгерді. Аудандық архивтерде болсын, барлық архивтерде болсын, осы именно осы саладағы мамандар бізде жоқтың қасы, яғни бұны IT саласының мамандары дейміз, сол екі адамның біреуі келіп сканерден өткізіп құжатты оны қорға ендіре алмайды. Онда да бізде штат бірліктері өте аз. Аудандық архивтерде бар жоғы өзі 12 адам, оның жетеуі негізгі құрамда болса, соның бір маманы ғана бізде осы сканер жаңағы мәселесімен отыр. Яғни мұнда жаңағы құжаттарды іріктеп сараптап олардың барлығын осылай жасап отыр сол бір маман. Ал енді ол осы құжаттар электрондық форматқа көшкеннен кейін оған қолжетімділік те жоғарылайтын шығар. Өйткені енді әрине ол қағазды іздеп, оны тауып, оны парақтап отыру бір басқа да, ал онда электрондық форматта оны жалпы іздеп табу да енді оңай болатын шаруа. Әрине, ол сұрағыңыз өте дұрыс, өте орынды. Бұл жерде әркімнің жеке өзінің қазіргі таңда пошталары бар, яғни логиндары бар, сол парольдары бар, солармен өздерінің жаңағы сонымен қатар халыққа қызмет көрсету орталығынан бір ключ алып, сол арқылы қол жеткізуге болады. Яғни бұл ұлттық архив қоры және архивтер туралы заң жобасында осы мәселелер тереңірек қамтылған, және 2017 жылғы цифрлы Қазақстан мемлекеттік бағдарламасы да осыған негізделген болып келеді. Сонымен қатар осы 2018 жылғы елбасының мақаласы, яғни бағдарлама Ұлы даланың жеті қыры архив 2025, яғни бағыты бойынша да осы да негізгі архив саласының бүгінгі таңдағы атқарылып отырған жұмыстарына үлкен концепт жасап, яғни архивтің жағдайын көтеру. Мысалға архив мекемелерінде көп жағдайда бүгінгі күнде жалпы халықтың көзқарасы архивке басқаша болып келатыр. Өйткені архивпен санасатын уақыттың жеткендігін көрсетіп отыр. А бұрынғы уақыттарда біз мына жұмысты бітірдік, ендігі оны келесі бір адамға қажет уақытта іздер деген мақсатпен барлығын құжаттарды бүктеп прошурировать етіп өзінің барлығын жаңағы архивке өткізіп жіберетін. А қазір олай емес. Мысалға әр архивтің мысалға шығарылған бұйрық дейік, бұйрықтың ондағы жаңағы заңның жазылуы, шығуы, кіруі барлығы жаңағы әрбір несі ЕПК комиссиясынан өтіп, осы арнайы сараптама комиссиясы бар. Бізде 2 айда бір рет, 3 айда бір рет болып отырады. Сонда біз әр мекеменің құжаттарын өткізіп отырамыз. Жеке тектік, жеке құрам бойынша. Енді жалпы архивте бүгінгі таңда 20-25 бойынша да жаңа жоғарыда айтып өттім. Яғни мұнда жаңағы сканер мәселесіне көптеп көңіл бөлініп отыр. Яғни қазіргі біздің қолданыстағы жүйедегі сканерлердің мүмкіндіктері аз. Әр парақты сараптап отыратын болсақ, планетарлық сканерлер деген болады. Соған біз қазіргі таңда өтініш беріп жатырмыз 2020 жылға. Егер де оны біздің үкіметіміз, яғни тиісті орындар мақұлдап берген жағдайда, оны біз мысалға бір кітапты алып, соған бүйтіп қоя салып, барлық кітаптың бетін ашпай, сканерден құжатты бүлдірмей өткізуге мүмкіндік туады. Сонда біздің осы, яғни архивтегі сканер мәселесі сонымен өз түбегейлі шешіледі деген біздің жоспарымыз бар. Ал енді архив дегенде көп азаматтар әрине осы бір қандай да бір құжат алу, анықтама алу, бұрын мәселен 20 жыл бұрын, 30 жыл бұрын жұмыс істеген жұмыс орнынан анықтама, өзінің жаңа сол жерде жұмыс істеген дәлелдейтін анықтама алу үшін көп архивке сіздерге, яғни көп барады біздің білуімізше. Осы бүгін осы азаматтармен алынатын анықтамаларға қолжетімділігін арттыру, оның жалпы осы жұмысты жеделдету бойынша қандай шаралар атқарылып жатыр? Бұл жерде жаңа мен айттым, халыққа қызмет көрсету орталықтары арқылы қазір архивке ешкім келмейді.
Яғни тек қана бізден архивке хат арқылы, но шетелдерден келеді, яғни Германиядан, Россиядан, Франциядан, яғни осы өңірлерде бұрын жұмыс жасап кеткен азаматтардың құжаттары ғана. Оны біз жеке және заңды тұлғалар деп, біз оған арнайы дәптер ашып қойғанбыз. Осы 2019 жыл маусым айында Жамбыл облысы әкімінің қаулысы шыққан, яғни осы құжаттарды ілгерілету, сонымен қатар архивтегі басқа да мәселелер жөнінде. Енді жаңағы айталық, сіз өзіңізге қажетті мәлімет алу үшін қазір архивке келудің қажеті жоқ. Халыққа қызмет көрсету орталығына барып, өзіңіздің сұрағыңыз сондағы мамандарға айтсаңыз, олар жазады мысалға. Мысалға айтайық, заңдастыру, легализация дейміз ғой, қазір сонымен қатар айлық жалақы, яғни болмаса жаңағы еңбек өтілімінің түп нұсқасын растап беруіңізді сұраймыз. Осының барлығы бүгінгі күнде сол архивпен, яғни халыққа қызмет көрсету орталығының арасында ЕГОВ бағдарламасы, яғни ол жерде бізде Якимат, Лотос, сонымен қатар жаңағы ЕГОВ арқылы, сонымен қатар бүгінгі күнде айқын программалар қосылып отыр. Осылардың барлығы арқылы біз жұмысты жеделдетеміз. Яғни оларды 10 күн ішінде қарау мүмкіндіктері қаралған, жеке және заңды тұлғалардың қарау өтініштері тәртібі бойынша. Ал енді өзіміздің тікелей архивке келіп алуға да болады. Ол жерде бізде өзіне өзін қызмет көрсету бұрышы бар арнайы. Онда біздің бір маманымыз отырады, жаңағы анықтама столының маманы. Сіз келіп жаңағы қондырғыңызбен өзіңіздің кілтіңізді бересіз. Сол кілт арқылы өзіңізге қажетті мәліметті сол, яғни базада мүмкіндік бар болып тұрса, еніп тұрса, болмаса бізде ана қаптаған қойманың арасынан жаңағы өзінің қордың. Енді журналист ретінде бізде архивке өте көп барамыз. Әрине, ол қандай да бір осы журналистік зерттеу жүргізу кезінде тарихи құжаттарды, осы бұрын қабылданған шешімдерді іздеген кезде архивтің көмегіне көп жүгінеміз. Сол кезде талай қызықты құжаттарды кездестіріп жатамыз. Ал енді сіздердің архивтеріңізде қандай құнды құжаттар, қандай осы мынау елдің бұрынғы тарихынан, бұрынғы бір өткен оқиғалар туралы ақпарат беретіндей қандай құнды құжаттар кездеседі? Енді мен Талас ауданының мемлекеттік архивіне биыл жылдың басында бардым. Өзім тарихшы ретінде, азамат ретінде жаңа қоймалардың барлығына кіріп, барлық құжаттарды сараптап шықтым десем болады. Онда қарап отырсақ, 1898 жылдан басталатын, яғни 2 ғасыр бұрынғы құжаттар бар екен бізде. Онда арабша және төте жазумен жазылған, одан кейінгі 1914-ші бергі жылдарда кириллицамен жазылған құжаттар бар. Ондағы жаңағы, яғни 1898 жылы құжаттардың көпшілігі осы Таластың тарихына қатысты, яғни сол Талас өлкесінен шыққан жаңағы батырлар, ақындар, жазушылардың өмір баяндарына көп арналғанын көріп отырмыз. Ал енді біз өзіміздің сонымен қатар жаңағы айтылған арабша төте жазумен жазылған құжаттардың ішінде көпшілігі осы ауылдағы жаңағы сауат ашу мәселелеріне арналған. Баланы қалай оқытқан, күнделікті қандай тапсырмалар бергендігі жазылады. Ал енді бергі, яғни 19-шы ғасырдың аяғы, 20-шы ғасырдың бер жағындағы құжаттар уже қарап отырсақ, ол жерде көпшілігінде елдің, жердің тарихы тереңірек ашып жазылған. Мысалға Таласты біз айтатын болсақ, Таластың қойнауы, яғни Қаратаудың тау бөктерінде алғашқы адамдардың қоныстары орын тепкен орын бар. Қаратау бойында жаңа Тәңір қазған, Бөрі қазған, Шел, Ашел тұрақтары деген секілді. Сонымен қатар басқа да бірнеше мәліметтер сол жерден табуға болады. Көптеген бізде зерттеушілер келіп кетіп жатады. Яғни мен өзім қуана айтам, мақтанып айтам. Яғни осы Алматыдағы түрлі институттардан жаңағы, сонымен қатар Астанадан осы өзіміздің осы жергілікті университеттерден биылғы жылдың өзінде 10-нан астам ғылыммен айналысып жүрген біздің мамандар, яғни PhD докторлар болсын, жаңағы магистранттар болсын, аспиранттар болсын, келіп өздеріне көптеген мәлімет алып кетті. Оған біз де қол ұшымызды бердік, жылдам тауып беруге. Енді осы архивте қызмет ету, яғни архивте жұмыс істеу дегеніміз, меніңше енді ол үшін архив қызметкеріне үлкен сабырлық, тиянақтылық қажет секілді. Ал осы маман мәселесі
сіздерде қандай қалай шешілген. Енді әрине көп адам архивке жұмыс істеуге келе бермейді, дегенмен де осы мамандар тапшылығы мәселесі, осы қазіргі кезде өзіңіз де жаңа айтып отырсыз, жаңа технологияларды игеру, оны осы жұмыста қолдану мәселесін қалай шешіп жатырсыздар? Архивте бүгінгі таңда мамандар өте аз және көп келе бермейді. Өйткені халықтың ұғымында мынандай дүние бар: шаң басқан архив деген. А енді мен оған қарсы пікірдемін. Адам, яғни жас маман дейік, жас маман өзінің өмір жолында, мысалға осы архивте кем дегенде бір жыл, екі жыл жұмыс істеп өтсе, мынау қағазбен жұмыс жасау, яғни қандай құжаттың қалай сақталатындығы, қалай құжаттың қанша жыл сақталатындығы, осының барлығынан мектептен өтеді. Ал енді архивте, яғни жалпы мәдениет саласында жалақының аздығына байланысты көп адамдар архивке, музейге, кітапханаға, театрға, ол кем деген, яғни бұл мәдениет саласында істейтін әрбір қызметкерді мен жалпақ тілмен айтар едім, ер жүрек қауым деп. Мысалға алып қарасаңыздар, біздегі мамандардың қазіргі айлық жалақысы 50-60 мың. Яғни сол жерде отырған архивист 60 мың айлыққа күндіз түні жаңағы сар қағаз ақтарып, анықтама жазып, енді бірінде халыққа қажетті мәлімет беріп, енді бірінде насихаттап, тағы бірінде жаңағы біздің архив қорына алу жұмыстарымен айналысып жатады. Жаңағы айтқан біздегі саланың яғни дамуы барысында бізде IT мамандар жетпей жатыр, яғни Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінде осы архив ісін оқытатын бір ғана факультет бар, басқа ешқандай оқу орында жоқ осы архив мамандығын оқытатын. Жалпы архивте бүгінгі таңда тарихшылар, тіл мамандары, сонымен қатар жалпы заңгерлер жұмыс жасап отыр. А енді басқа саланың адамдары бұл архив саласына, яғни қазіргі тілмен айтқан кезде қызметтік сәйкестіктер келмейді. Сондықтан да олар жұмыс жасай алмайды. Ал енді IT мамандар көбейіп жатса, әрине ол құбағып, өйткені қазіргі таңда барлық электронды формат, бізде Telegram бот деген қазіргі таңда жүйе арқылы 25 қызмет түрін алатын болсақ, соның ішіндегі 5 қызмет осы архивке қатысты болып отыр. Осының барлығы үлкен жетістіктер. Енді әрине маман тапшылығы жөнінде айттық. Осы саланың, жалпы осы архив саласының дамуына тағы да бір аяқ алысына, алшаңдап аяқ алысына соғып тұрған қандай тағы да мәселелер бар, шешілмей келе жатқан? Мынау елбасының мақаласы бүгінгі таңда тура өзекті айтылған мәселе болып отыр. Архив 2025. Бұл, яғни мемлекеттегі стратегиялық бағдарлама деп қабылдасақ, біз бұған дейін мәдени мұра бағдарламасы арқылы бүкіл жоғымызды түгендеп, барымызды іске асырып, яғни сонау тарихи жаңағы біздің құндылықтарымызды, мәдени мұраларымызды өмірге әкеліп, елдің игілігіне пайдалануға берсек, ал енді мына архив 2025 осы бүкіл архивтегі түбегейлі мәселелердің шешілуіне осы 7 жылдың ішінде, яғни үлкен жоспарлар жасалынып, қаржы бөлінгелі отыр. Мысалға кейбір архивтерде бізде әлі күнге дейін ғимарат жоқ. Көрінгеннің жаңағы босағасында ғимарат жалдап, әлі күнге жұмыс жасап жүрген жағдайлар бар мысалға. Енді Талас ауданында мен қуана айтам, яғни біздің сол жердегі жергілікті атқарушы орган, өзіміздің басқарма, солар кезінде мысалға Талас ауданында үлкен құрылым болған, ол жақта үлкен жаңағы Қаратау қаласының, Қаратау деген қала болған, ол жерде қаншама жұмысшылар жұмыс жасаған, солардың жаңа құжаттарын сақтап қалу ол қиынның қиыны болған. Енді бір ауданның мәселесіндегі жағдайды айтайын, ол басқа аудандарда жұмыстар әркім өз деңгейінде атқарылып жатыр. Ғимарат мәселесі бүгінгі таңда архивтегі жаңа қиын жағдай. Талас ауданында бұл ғимарат мәселесі шешілген. Біздің Таластың архивінің ғимараты 600 квадрат метрді құрайды. Онда 7 қойма бар, 6 жаңа қызметкерлерге арналған кабинет бар. Сонымен қатар биылғы жоспарға сәйкес біз осы архив 2025 бағытының алғашқы жаңағы іс-шаралары, яғни жұмыс бағытындағы жоспарларын біз орындап бастадық. Яғни онда жаңағы жылжымалы сөрелер орналастыру, яғни ол дегеніміз мысалға
осы бөлменің ауданы 20 квадрат метр болатын болса, осы бөлмеге жаңағы біздің архивтің тілімен айтқан кезде 20 мың парақ сию керек осы жерге. А оны біз жаңағы стеллаждар арқылы қоятын болсақ, қазіргі қолданыстағы, яғни ол 20 мың парақ сыймайды. Яғни заманауи жылжымалы сөрелер болса, мына жерге барлығы жылжымалы не арқылы жаңағы автомат арқылы басқарылатын сөрелер бар. Сонда мына жерде бос орын қалады деген сөз. Яғни олардың айналмалы системасы ауаны жаңартып отыру, яғни сонымен қатар оның ылғалдығы, яғни мына жерде архив пен музейде жалпы терезе болмау керек. Сол бағыттар, сол дүниенің барлығы біз қазір сақтап отырмыз архивте. Әңгімеңізге рахмет. Өкінішке орай енді біздің де уақытымыз аяқталуға жақын. Қымбатты көрермендер, осы біздің еліміздің, сізбен біздің атқарған жұмысымыз жайында, елдің жетістіктері мен барлық осы болып жатқан оқиғаларды тарихта қалдыру, кейінгі ұрпаққа қалдыру әрине осы міне архив саласы мамандарының қолында. Сондықтан сіздердің жұмыстарыңызға жеміс тілейміз. Студияға келіп, мәнді мағыналы әңгіме құрғаныңызға көп рахмет. Қымбатты көрермен, осы өзекті студиясында біз әлі талай осы елдің ішіндегі көкейкесті мәселелерді, көкейкесті тақырыптарды көтеретін боламыз. Сондықтан біздің хабарды қарай жүріңіздер. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.